Испанияда маймыл шешегін жұқтырғандар саны 6000-нан асты. Пиреней түбегінде орналасқан мемлекет қазір індетті жұқтырғандар бойынша әлемде ақштан кейінгі екінші, ал Еуропада бірінші орында тұр. Елде 45 жасқа дейінгі ер адамдар екпе салдырту үшін кезекке тұрып жатыр. Алайда осы уақытқа дейін жеткізілген 12000 доза вакцина аздық етіп тұр. Биліктегілер екпені үнемдеп бір дозаны бір емес 5 адамға бөліп салу туралы шешімін қабылдады.